20 сағат 30 минут эфирде Татарстан хабарлары программасының түп шығарылышы студияда Фәнис Камал Хайырлы кеше бүгін болашақ темалар хақында қысқаша. Буран тынды, қоры қолды. Тоқтар кеп қазір. Уранларны қордан қойшан шестартып бітірілер. Гүлнас Сайфеддинова білішті. Индивидуаль жылыту системасына көшмеген үшін қойнар судан үзебіз дегендер. А мыться как будем? Не знаю, как будем мыться. Тоже, наверное, будем греть. Нишин Гаврилов урамында яшаучылар жылыту шелтерлерін олыштырға ашықмай, хәм аларны маңа кішілеп көндіру законлы ма? Айгүл Бәдреддинова репортажында. Олар да кибетлі болды. Шолхатлы магазинға интіктік, ашаушыларға мың рахмет. Игілікте болсын, ұзын ғұмырлы болсын магазиніміз. Баулы районының Салих ауылы халқы шатлығы хақында Гүлназ Ғыниятов репортажы. Баштарақ күшіміз жете деп еткен болсалар да, бүгін башқала жетекшілігі Қозан халқына енді ресми мүрежиғат білен шығарға мәжбір болды. Урамларына ешік оларын шестартыр үшін халық ердемі керек бола башлады. Күрек көтері болмаса да, оңлашып үшлеу не тұра бе, чүнкі буран тынды, әміне қоры қолды. Екі күнде оманда тұтыш яуған қордан соң республика ғадәти тұрмышқа қойта башлады. Әмі озған яуым түшім коммунар қызметлер үшін орны білен еріп шыға алмастық сынау қолдырған. Түн ішінде Қозандағына 16-17 мың тонны қор күрелген, Сустан силяры зур куленны ирите де олмай, тулыра Гүлназ Сайфеддинова. Ринат Габитовның машинасы 3 күн ял еткен, бүгін аны қордан арындырып, юлға шығырға есебі, қышқы юқыға талған транспорт көп әлі ишігалларында. Мұна бейт, мұнда шитай, 40 сантиметр ғына машинасында гына бейт, машина ондара көпме. Тырышып, қозып шығарсаң да әлі ирак кете алуың шикілі. Юллар тар, қор көп, машиналар юл бүліше алмай, қобат бүкілер хасил бұла. Бірінші ширатта түп юллар шестартыла, әлі қор тұтқынлығында қолған урамнар, ишігаллары жетерлік, бестелерді әхәл қотлаулы қола. Жерген ашар, ешлерге әйбетіліктір, әбіздің қортларған да орырақ барыдыр. Жады елі мейі машинам бейік. Абылай, тәбелік машиналар, әне мұнда неше машинаны бүгін өтіп жердік. Вақытында олар керек. Әне мұнда қиаретінде бірде ештірмелі вақытында. Күресің уақытында шылесең де 140 елға бір бұлатырған стихия білен күрешу женіл түгіл. Бір тәулікте ойлық норма яуа, қой бір орында жердегіні шестарту үшін түбеден түшкенің күтулері аңлашылды. Бір ішіні екі тапқыр ішлемес үшін. Әттіп іш кеш білен башлана. Узған түнде техниканың нешік ішлеуін шәхәр мәрі Илсур Метшин өзі көзетті. Қозан урамларына мінге яқын мақсус техника 700-ге яқын қызметкер шығарылған. Мәскеуде де қор яуда онда 16 мінге яқын қор шестарту техникасы шығай. Тек мәскеулілер бары бір қанағат түгіл, түнлі шлеуші техника тауышы қымашаулы екен. Қор шестартушы транспортқа ұшамлықлар, юмырқалар ырғыталар. Бізде хәл башқа, халық оңлап қабыл ете. Тек бары бір шәһәр хакимиятінің қозанлыларға да өтініші бар. К сожалению, люди не всегда. Біз білдірулер қойабыз шестартын уақытта машиналарына алып тұруларын сұрайбыз, лекен барсыда аңламай машина қойылмаған жерлерді жиыштырып кетебіз, шолы құрынға қабат қойтырға тұру келе. Кішілерді оңласын еді, техника ішлі екен шығып, машинаңы башқа жерге көшіріп қойырға керек. Яуым түнлер тұқтаған ұшырақта да бізге әлі бұ қорны шығарып бітірер үшін бір атына уақыт керек болашақ. Қая қойы машинаны? Мен үшке келем бетейді машина білен. Чистартқан техниканы көрсе, машинаны көшерем. Алабыз? Ишеп албасқа дейді. Ақай көйерға саланы, спецтехника үшлегенде. Өткен тәулікте башқала урамларынан 17 мүн тоннадан артық қор шығарылған, қор үреті станциялары бұ қадарына қобыл ете алмай, уақытлыша қойы орынларына бұшатып тұралар. Әліге кенет барлыққа келген тауларға бұалар сүйіне. Социал шілтерлерді язалар, бұ күндерді мәшітлерді Алладан буран көбік бәлі қазалардан соқлауыны сұйлар. Дин әхілілер әйті өнше бұл мақсус түгіл, олар күнді республика именлігі үшін дұға қыла. Гүлназ Сайфеддинова, Ринат Сафин, Яңағасыр каналы. Күнек циклон Татарстанға мұңаршы болмаған табиғат көрініші алып келе, синоптиклар өлшеп қораған енді, мәселен, ең бейі қор күртілері Қозанда екен, кеше башқалада ойлық нормадан 101% көлемді қор яуған, тәтіште де ерілік болмай 96%, арша ішінде Душембе ең қорлы күн болып тарихқа кіріп қолашақ, онда яуым түшім ойлық норманың 79%-тына жете. Метеорологлары терминологиясын қолланып айтқанда, ең қорқыны жел деп атала тұрған көрініш тәтіште тіркелген, мұнда оның тездігі секундына 25 метрға оқ жете. Қозан білен ешіл өзен озғына қолышы бүтін табиғат көрінішлерінің бір елі тұру келеу бойынша Қозан, Қойбыш, Орша ешіл өзенге теңнер болмай. Мұнда бұзды яңғырда яуа, буранда бұзлауықта күзетілі.
Шәксе жиылық системасына көшмәсен қойнар суны тұқтаталар. Мисал үшін Қозанның Гаврилов Урамы 38-ші ұртай шөпшелерге татынырғы жәмғейтіннен шунды іштеліктеге қот келген. Енесі 10-ші феврал күнін экраннан қойнар су оқмай ешеқ. Әлі езда жетмеген бейт, 200-ге яқын кіші еші тұрған ұрт бұ. Есігізге шіребіз, көп фатырлы ұртларыны шәксе жиылту системасына 2017-ші ылда көшіре башладылар. Бұ энергияны да халық ақшасында соқшыл қолланырға ярдәм етешек. Не үшін қайбір ұртлар мұңа риза түгілсін, Айгүл Бадрединова білішті. Йод тогда греть холодную воду на газу, иначе как будем. Алла Федорова үшін бұ яңалық ояз күні ешін сұққандай бұла. Қойнар су хәм жылылық үшін яқынша 2000 сум ақшаны уақытында төлеп барам. Меңа барда ұшы, не үшін әліміз өзек жылыту системасынан баш тартырға тиешті. Вода устраивает, вода идет очень хорошая, без задержки. Ну, нас устраивает. Напор хороший. Гаврилов урамында орнашқан бұ ертта небары 2 подъезд, 60 фатир, хәм біздің сұраштырулар көрсеткенше, береде яшаушылардың көбісі бірнеше күннен қойнар су бітешегін білмейді. Бұ оңлашыла да, шынке подъезд янарын қорасаң, мұндай иғылан, мұндай білдіру береде көрінмей. Говорят, что отключить воду. Татынырғыдан хат келген, онда 10-ші феврал күні өзек жылыту системасы өз ішін тоқтатпақ дейілген. Бұл шыннан да шулай ма, суны үзу законлы ма? Татынырғы жәмғиетіне мұрәжағат еттік. Нет, горячая вода, естественно, сохранится. Әлбәтті үй, қойнар суны үзмейешек біз бұқатлар, ультиматум түгіл біз барты кесәті бізгіне. 10-ші февральден өзек жылыту системасы өз ішін тоқтатырға мүмкін. Біз альтернативі тәғдім етеміз, шәхси пункт қою. Башқарма комитет мәліметі бойынша Қазанда индивидуал жылыту системасына 1101 куб фатирлы йыртны көшіру планлаштырылған бола. Шуларының 6-сында фатир хужалары қоршы. Башқа йыртларда әйтәләр бит, юнрек шыға деп төләулер. Сомневаюсь, электричество есть электричество. Здесь установили индивидуальный тепловой пункт. Гаврилов Урамы 20-ші бұйыртында яшаушылар ісі бізге керісінше яңа орнаштырған индивидуал жылыту системасы оңайлы да, ақшаны да экономиялы деп оңлаттылар. Элек жылылығы үшін 3,5-4,000 сум төлесе, қазір 2,5 төлейбіз. Төлеулер 30%-ға кемеді. Келешекте индивидуал жылыту системасынан пайдалану үшін де 60 фатирлы йырттан ойына яқынша 2,000 сум ақша жиящақлар. Бұл барлық фатирлардан бірге. Зор сумма түгіл, әмма халық қоршы. Собственниками, конечно, скажем, должны быть проведены собрания, так как это... Йырты яшаучылар белән кеңәшләшү кирәк, шуңа күрә очрашулар үткәрү мөһим. Фатир хуҗалары ризалыгыннан башка подвалга кереп булмый. Барыбер ризалык бирмәсәләр, элеккеге үзәк жылыту системасы калачак, дигәндә аның чыгымнарын фатир хуҗалары үзләре капларга тиеш була, ә моның бәядә чагылышта бу ихтимал. Айгүл Бәдретдинова, Рәмзил Гарипов, Яңа ғасыр каналы. Алексеевский районында эшчеләр эш сәгатен арттырудан зарланып, хәбәрләр редакциясына шалтыратты. 8 сәгат урынына 10-шар сәгат эшләтәләр диләр. Хузанбай җәмгыятендә эшләүче 85 кеше хезмәт инспекциясенә дә мөрәҗәгать иткән, хәзер тикшерү бара. Эшчеләр ризасызлык белдерсә дә, предприятиедә моны кире кактылар. Яңа төзелгән хезмәт килешүендә эшчеләр: "Сез уйлап кына карагыз, 7 сәгат эшләп, 4 сәгат ашап ял итә" дигән. Тик мондый режим белән эшләүчеләр бездә бар микән соң? Шаймарданов районга юл тутты. А мне бы не обращались с этим вопросом, правильно? Я к вам обращался. Дайте мне второй экземпляр трудового договора. Я вам говорил. Мондай талашны без Хузанбай җәмгыятендә очраттык. Эшчеләр белән җитәкчелек арасында аңлашылмаучанлык яңа җитәкче килгәннән соң башланды диләр. Барысына да эш сәгатьләренең нормадан артып китүе сәбәпче 8 сәгать урынына 10 сәгать эшләтәләр диләр. Атнасына 40 сәгатьтән артык эшләргә тиеш түгел. Безнең килеп чыга атнасына 60 сәгать эшләй. Бұнарға риза болмаған кішілерге әйтілді. Кем риза түгел, ішілемегіз көтіп кетейіз. Шуңадырма баш көтерген тракторшы Зинур Шамсиддинов ішсіз қалдымды. Хұжалыққа келі, әлекін тұтып ішлерішіі ек, құмасынлар үшін үрі екен. Башқа ішілер оралашырға тілемесе де, сәғатлерінің нормадан артуын ешірмейлер. Алтылан келі бізді, неге қатлы, бірке қатлы. Қанағат мәді, мені шейсін қоя барасын. Қанағат енді біз, қоя барасын, бүтән шәлі бар бұл шәрге орын болмайшы. 14 часов. Хызмәт кодексы ничек үтәлә дигән сорау белән без Алексеевское предприятиесының Хузанбаева җәмгыяте җитәкчелегенә мөрәҗәгать итмәкче иде, әмма ул урынында юк иде. Кадрлар бүлеге җитәкчесе җавап бирде. На каком основании он работал 10 часов? На основании приказов. Трудовые договоры мы начали заключать, но когда началась заниматься трудовая инспекция, то есть сейчас я готовила документ туда.
Нәтижеде бірнеде бұйрықта көрсетмәділер, әміне яңа түзірген қызмет келешуінде ішшілер іш орынында 10-12 сағат тұрса да, ішілеу ішіннан да нормадан артмай дейілген. Предприятие жетекшілігі бізге ішшілерінің күніне 7 сағаттен да артық ішлемеуін жеткірді. Қалған уақытын алар, енесі мен әшуші ашқанада отыралар. Күніне 4 сағат бұйыртенгі аш. Түшкі аш, хам, кешкі аш. Тек мұндай режим білен шеушілер ғана бізге ұшырамады. Говорят, есть завтрак, полдник, обед. Это правда? Ну, есть, наверное, я обедаю только. Қазір ішілер Татарстанның қызмет инспекциясына мұрежағат еткен онда тек шыру баруын ұрысладылар. Ішші отнасына қызмет келеші негізінде 40 сағаттан артық ішілерге тиіш төгіл іш орнында. Әлекен ішілер қызмет инспекциясы біләңіне тұқталып қаларға жиым ұяғын күнірді ендалар прокуратураға да мүрежіғат итешеклерін білдірді. Алексеевский районынан Ойзат Шаймарданов, Әмир Залюшов, Яңағы Сыркыналы. Нихайет озық түлік керек ерақ іздеп, қазір район өзегіне барып юрисі ек өздерінде соталары Баулы районының Солих ауылында бүгін модулі кибет ошылды. Нанда жылы канализация электр энергиясы да өткерілген. Татарстанда мұндай модулі кибетлер мақсус программы бойынша түзілі. Оңа старт озған ел берілген еді Баулы халқының шотлығын хабаршылары бізді ортақлашып қойтты. Міне сондай мотор магазин түзіп қойдық. Мен ойлап тұрам, міне бұл магазин сізге яңа талшық беріп кетер. Олығыз бітмейшек. Мұндай сөйді нұқтасы ашу үшін ауылда құжалықлар саны 100-ден кем болмасқа тиеш. Салих ауылында 141 кіші еші, оларының қазір өз кебетлері бар. Ауылының нәй құртасында жылы ғам еқті. Әтуар бейелері шәрдегіден түбенірек болырды бішандыралар. Бейелер түбен болашақ. Кебетте мақсус дәфтер бар, сіз анда бар тілек тәқдимлерігізіне язып қой аласыз. Бейені ісі интернеттен қорап шоғыштырға мүмкін. Кебетке ең бірінші келуші Рқияпа Ибрахимова аңа 90 яшы мұңа қадар автокебетлер келіп кеткенде үлгірмей үйдім дейіл. Әхазір керек ерағы үшін еркіннеп жүре ала. Бүгін ісі бірінші келушіге тәмлі күштенеш. Бұл магазиннан сені біне мұндай сөйбе бөлек деп бүгінгі. Ең бірінші покупайды. Сенің қолың аяғын сенгер. Әйе, міне шынан үшін Модулі кебет ашылуға ауыл халқы сүйіне біті алмаймынды бәқітіне алар 6 ел күті. Біз енді көбірек балалар кетірейді, керегей бірлеріні ұранға келіп саталарыды, алардан алайды. Ұранға шығы олары бек ауыр енді, кетіп тұрасың, башта түбәншіға кеткен кетесің, анансың қатқан кетесің. Шолхатлы магазинға интіктік. Уранда саклы-саклы инде көне бойына келеді кештен көнінер бойына саклыйбыз. Әлі мені рәхмет, ашушыларға мің рәхмет, игілікте болсын, ұзын ғұмірлі болсын магазиныбыз. Мұндай модулі кебетлер республиканың мақсус программасы бойынша тізілі. Татарстандағы 31 районның 53 ауылында алар енді ішілі. Шараттағысы Шолайық Баулыда, Ибрай ауылында ашылашақ. Баулы телевизиясы білен бірлікте Гүлнәс Ғиниятова, Яңағы Сырканалы. Сіз Татарстан хабарлары программасын қорайсы солдағы минутларда. Қазан қонақханалары зор ярышқа әзірлікні неше күші әйтмәкші. Камералар, кнопка, сол пожарның безапасы сағынан. Мұны Руслан студені білішті. Хауа юлларында бұйыл нейді яңа рейстер барлыққа келешек. 28 марта будет открыт рейс в Тбилиси, рейс регулярный. 26 апреля Минск. Қазан хам бегеш аэропортларында яңа терминалларына қойшан тізі башылар. Гүзел Әлімова қызықсында. Татарстан президенті үш сәфәрі білен Мәскәуде, мұнда Рүстем Минниханов Россияның сәудә сәнәғәт министрі Денис Мантуров білен ұшырашты. Сөз республикада ғәмәлге қойылушы профилді программалар тұрында барды. Татарстан білен федераль министрлық орасында оғымдағы елдағы қызметтәшілік тұрында да тәғайынләп сөйләштілер. Денис Мантуров өзі де Татарстанда әлі ғинвар ақырында ғана болып кетті. Ол президент Владимир Путин білен Қазан авиация зауыды жетіштіруші техника білен танышты. Дағыстанға Татарстанның иқтисад министрі Артем Здунов кетерге мүмкін. Бұл жақта РИА Новости агентлігі хабар етті. Оның кандидатурасын республика премьер-министрі вазифасына тәқдим етеді. Есіңізге түсірем, ришуәтшілік білен бәйлі ғауға арқасында Дағыстан хүкіметі отставкаға жіберілді. Премьер орнына Артем Здунов кандидатурасын ертеге қорайшақлар деген хабар да бар. Президент сайлауы барышын бәйсіз күзетушілер тәкмін етешек тарихта бірінші топқыр сайлауға жемағат күзетушілері жәліп етілі. Олар тауыш берінің дүрісілігін хәм шисталығын қорайшақ бұрышлары, құқықлары хәм үш тәртибі тұрында бүгін Қазанда фикір алыштылар. Бұл ұшырашуға сайлауда қотнашашақ кандидатларының штаб башлықлары да шақырылған еді. Хәм мәсінің фикірі тәқдімі де тыңланды. Толырақ Лейсан Сабирова.
Мы обсуждаем общее дело. Мының хақында сайлау комиссиясы вәкілдері, партия ағзалары, саясатшылар, іштимағы ішмалар көптен сөйлі. Сайлауға бейсіз күзетушілер керек. Әлігішкі граждандарының іншік әзірләулерін қазір ил бойынша текшірелер. Как ведется информирование избирателей? Түбәклерді халыққа мәғлүметінің іншік жеткірілігі, сайлаушылар есімлігін, іншік түзулері білен қызықсына біз қойбір регионларда өлі жанлар тіркәлігі белгілі болды. Шулай оқ сайлауда физик мүмкіндіклері шеклі күшілерінің іншік қотнашуы да бұршы бізіні. Президент декабрда яңа законны имзалы. Ул граждандарға сайлауны күзәтү хокукы бирә. Татарстанның иҗтимагый ишмаларыннан сайлауда 3000-гә якын вәкил катнашыр дип көтелә. Алар һәрбер участокта булачак. Инде укыта башладылар. У нас в каждом муниципальном образовании есть. Һәр муниципалитетта иҗтимагый ишмалар вәкилләребез бар. Алар бәйсез рәвештә эш алып бара алачак дип ышанабыз. Үзәк сайлау комиссиясе белән 23 иҗтимагый ишма арасында килешү төзелгән инде. Гражданнарның сайлау хокуклары үтәлешен күзәтү буенча эшче төркем оешкан. Ничә сайлауганнарны, бюллетеньнарны ничә биргәннәрен халык сайлап чыкканнан соң, ничек тавыш биргәннән соң, яшеккә төшерүләрен карап торалар, сайлау списоклары белән ничек эшләгәннәрен карап торалар, сыгыннан бюллетеньнарны санаган вакытта да карыйлар. Алар безнең комиссияларга булышып кына баралар. Бүгенге очрашуга президентлыкка кандидатларның барлык сайлау штаблары җитәкчеләре дә чакырулы иде. У меня такое ощущение, что я здесь присутствую в такой роли адвоката дьявола. Үземне монда иблисның адвокаты буларак килгән кебек хис итәм. Җәмәгать күзәтүчесе дөрес уй, видеокамералар шулай ук дөрес карар дип саныйм. Хотел бы поблагодарить за приглашение. Чакыруыгыз өчен рәхмәт белдерәсем килә. Участокта күзәтүчеләр күбрәк булырга тиешлеген хуплыйбыз. Иҗтимагый палата дөрес карар кабул иткән. Чыннан да бәйсез күзәтү оештырырлар дип ышанып калабыз. Сайлау көнендә җәмәгать күзәтүчеләренә ярдәмгә Мәскәүдән дә гражданлык күзәтүе берлеге вәкилләре килеп көтә. Лейсан Сабирова, Ринат Сафин, Яңа Ғасыр каналы. Россия Үзәк сайлау комиссиясе бүгінгі утырышында Владимир Путинны президент сайлауына кандидат итеп тіркеді. Ол имза жиып тапшырушылар арасында иң бірінші, ғымымен алғанда үшінші кандидат болды. Есіңізге түсіребіз, мұнаршы Үзәк сайлау комиссиясе Павел Грудинин білен Владимир Жириновскийға тонықлық берген еді. Партиялары думыда болу себепті олар имза жиымады. Имзалары тікшірілген әр кандидатны комиссия тіркейшек дейді Элла Панфилова. Оның айтуынша, әр кімнің имзаларында қағида бұзу бар, лекен олар 5% ортмаған. Осы жетішсіздік Владимир Путинға жиылған имзалардан дейлі, небары 0,139%. Элла Панфилова имза топшырған әркімнің бұ текшіруіне шеста ұзуын мұнаршы көрінмеген халдеп отады. Демек, сойлау бюллетенінде 8 фамилия болашақ. Үзек сойлау комиссиясы документларыны топшыру тәртибі бойынша қоры, ертеге мұнда Григорий Евлинский, Борис Титов, хам Сергей Бабуринны тіркеу мәселесі қоралы. 8 февральда Ксения Собчак білен Максим Сурайкинны. Чьи подписи мы проверили, никаких других, ну скажем, негативных оснований для того, чтобы подвергать регистрацию, нет. Имзалары тикшерілген башка кандидатларына тіркеу үшін бірнінде қоршылық йоқ. Менің фаразлар білен шығыленесім келмей, әмі оларының тіркелі үшін бүтін мүмкіндіклері де бар. Түбен Камадан Тунисқа, Қозаннан Болонияға турдан туры үші болашақ. Татарстаннан бұйыл 10-ден артық яңа авиарей сойшыла ұзған ел Қозан һәм Бегеш аэропортларында пассажирлар саны 3 миллионнан артып кетті. Бұл өзіне көре рекорд. Хәзір хызмет көрсәтуінің сыйфатын арттыру үшін яңа терминаллар керек. Оларны қойшан төзі башлайлар һәм тағын нинди юнәлішті шашақлар соң 9 февраль Россияда граждандық авиациясы күнеді. Хава юлларында нинди яңалық көтілгені хақында Гүзәл Әлімова. Қазан аэропортынан ұшушылар соны күннен-күн орта. Ғынвар айындағына да пассажирлар ташқыны 45%-ға көтерілген ең популяр рейслар Қазан-Мәскәу, әхалығара дәрежеде Франкфурт-Намайны. 72 юнәлішті ұшалар пассажирларыны қабыл етіп үлгірі үшін яңа үшінші терминал керек. Пока только рассматриваются варианты. Әлеге түрлі вариантлар қорайбыз проблеманы халитуның бізнің үшін инкула юллары ізләне пассажирлар тошқына орта шаққына. Яқын арада нинді де болса қорар қабыл етілер деп ойлайм. Әмінә Бегеш аэропортында яңа терминалыны бұйыл тізі башылылар 2020 елға әзір болырға тиеш. Самолетларға техник қызмет көрсәті бойынша да станция ошарға планлаштыралар. Яңа рейсларының саны бұйыл 10-ден артып кетешек. Бұл Қазан білән Бегеш аэропортларынан.
Татарстан башқаласынан 28 марттан Тбилисиға, 26 апрельден Минскиға, соңырақ Батумиға, Түркиядегі Ғази Пашаға самолетлар ұша башлай. Бегеш аэропортынан Түбен Новгородқа қабат рейслер яңартылған, марттан Екатеринбург, Минеральный Водыға рейс ашыла, шулай ұқ Даламан Тунисқа да күшіп отырмышағына бар болашақ. Астанаға атнаға біргіне, Алматаға икігіне рейс, онда көбейтірге бола. Турдан тура рейслер көбірек болсын, енді Мәскеуде кетіп отырға керек ұзақ. Утмуртия пассажирлары да көбірек Татарстан оша үші екен, шуңа аэропортларға еруші автобусларын арттырыға тілейлер. Хызмет көрсету сифатын көтеру үшін түрлі шаралар көрілі. Прилетел самолет, встал на перрон. Самолет келіп жетуге 25 минут ішінде оны яңа рейсқа әзірлейлер. Шушу уақыт ішінде 190 пассажир түшірілі, багажлары алына. Башқа пассажирларын отыртабыз. Сутныға яғулық та салып үлгіруге керек. Сынғы йылларда Татарстаннан Қырымға Симферопольға ерушілер саны кескен артқан, хәзір аэропортлар жейге әзірлене. Анталия ғағынады, яқын арада Бегиш аэропортынан рейслер саны отнасына унға жеткірлешек. Игорь Романов, Гузель Алимова, Яңа ғасыр каналы. Футбол бойынша дүние чемпионаты уақытында Қозан қонақханаларында қорқынышсыздық бірінші орында болашақ. Олардың көбісінде қазір камера, мақсус текшіру жайланмалары заманшаларына алыштырыла. Соқ қызметкерлері сонада орттырылашақ. Туристларының жолы көңілсіз естеліктер білен қатерде қалмасын үшін тоғын нинди олымнар қолланырға үлейлер. Толырақ Руслан Хұсынденов. Футбол бойынша дүния чемпионаты башланырға 4 ай шамасы уақыт қалып бара үшін фанатлар тарихи ойындарға билет сатып алған отельдерін бронирлаштыруға да үлгірген. Ә қонақханалар өздеріне келешек туристлардың иминлігін қайғыртуға әзірлік білән мәшғұл. Зур қонақханаларының көбісі қорқынышсыздықны тәмин ету жағынан шақты тәжірибелі. Алар жайғы универсиада су түрлері бойынша дүния чемпионаты конфедерациялар кубогында көпләп қонақларын қабыл еткәннәр еді инде. Шулай да тынышланырға ярамай, тикшеру ишекне узуға башлана. Металл һәм башка шит предметларны эзләү жайланмалары аша һәр кем үтәргә тиеш. Әлеге қонақхананың йөрәге нәқ менә шушы бүлмәдә урнашкан бирдә генә дә 700-дән артык камера барысы да үш түбедәй күренә. Тәртип бозучылар теркәлсә, камера төшергән видеоны шунда ук полиция хезмәткәрләренә тапшырачаклар. Узган елдагы күп санлы террорчылык белән бәйле телефон аша һөҗүмнәрдән соң куркынычсызлык аерым игътибар үзәгендә. Отели на самом деле, ну, бывают самые разные, да? Кунаханаларның 15 һәм 300 номерлысы була. Шуңа да куркынычсызлыкны төрле ишә тәэмин итәргә мөмкин. Ичке эшләр министрлыгы, Росгвардия, куркынычсызлык хезмәте, Роспотребнадзор белән аңлашып эшләргә тырышабыз. Чит илдән килгән кешеләрне теркәү, иминлек шараларын кисәтү гадәттән тыш хәл килеп чыккан шакта әлеге хәлдән чыгу юллары. Бүген бу уңайдан отельләрдә куркынычсызлыкны тәэмин итү буенча Казанда зур конференция үтте. Анда кунакхана хуҗалары өчен лекциялар укыла. Во время проведения чемпионата также... Чемпионат вакытында куркынычсызлык буенча таләпләр тагын да арттырылачак. Яңгын һәм башка гадәттән тыш хәл вакытында ничек үз-үзеңне тоту буенча номерларда буклетлар да булачак. Башкалада конференция иртәгә дә дәвам итә. Төрле мастер-класслар да планлаштырылган. Отельдә яшәүчеләрне дөрес итеп эвакуацияләргә дә өйрәтәчәкләр. Руслан Хусынджинов, Ильшат Мөхәммәтов, Яңа ғасыр каналы. Вагонлы каһарманнар мы, әллә инде жилкәннәр жилдә сыналамы? Кишәге аномаль һава торышы юл хәрәкәте иминлеге дәүләт инспекциясе хезмәткәрләре эшчәнлегенә дә башка төсмер өстәде. Социаль челтәрләрдә инспекторлар катнашында төрле видеороликларны меңнәрчә кеше карады. Иң күп лайк җыйганның эштәлеге гади бер автоинспектор өлкән яшьтәге ир кешене юл аша күтәреп чыга, ә башкасын кизү торганда ук җиреннән җил очыртып китә язган. Карлы көн геройлары белән Фәрүзә Мәҗитова очрашты. Ауырлыклар, сабырлыклар белән яшәү бар бер тозы. Әлеге бабай үзен юл аша берәр көнне менә шулай күтәреп чыгарлар дип күз алдына да китермәгәндер мөгаен. Нишләтәсең, көне шундый. Карлы юл аша сау сәләмәт кеше дә көчкә чыккан көнне култык таягы белән кая барасың инде. Җиде юл чатында торган бабайга ярдәмгә юл хәрәкәте инспекторы килә. Кеше хәлен кеше белми үз башына төшмәсә диярләр диюен. Ләкин бу очракта юл инспекторы киресен исбатлый. Я не могу. Мин кешегә ярдәм кирәк булганда тыныч кына узып китә алмыйм. Бу вакытта полиция капитаны Игорь Громовның хезмәттәшләренә ярдәмгә ашыккан чагы була. Ә нәтиҗәдә ярдәмнең 700 кешегә кирәге чыга. Я спросил, сможет ли он перейти? Мин башта юлны үзеге чыга алмассызмы дип сорадым. Шуннан соң без бергә хәрәкәтләнеп карадык. Тик кар бик күп булу сәбәпле аяк асты йөрерлек түгел иде. Улы кешегә аеруча мөмкинлеге чикләргә шит кеше ярдәме кайвакыт иң кирәкле нәрсә икәнен ул яхшы белә. Чөнки үз әтисе инвалид. Инспекторның әлеге гамәлен социаль җитәрләрдә чын каһарманлык үрнәге дип атыйлар. Булдырасың, шын ирләрчә. Әфәрин, мин мондый дәүләт хезмәткәрләре белән горурланам. Ихтирамга лайык. Кеше ышанычлы кулларда.
Бу Татарстан автоинспекторы да корлы күн кохарманына иленді. Оны күшті жир М7 трассасында кизу тұрғанда озлағана ошыртып кетмеген. Шулай да инспектор берешми. Желкенлер желде санала дегенде, әлігі видеороликлар холық именлігі соғында тұрушылар орасында шын ирегетлер ішлеуін испатлай. Феруза Мәжитова, Иоғасыр каналы. Инде хабарлар шығарылышын ғадаттегіше спорта яңалықлары білен менің коллегам Илдар Сафилон дауам ете. Илдар, хайырлы кеш. Көптен түгілгіне біздің республикамыздың түрлі түбеклерінде милли күреш бойынша ярышлар ұзған еді. Қазір енді түбен қамыда ерікті күреш бойынша чемпионат ма ол? Нәрсе ол? Оңатып бере аласың? Бүтін Россия көлеміндегі шундай ашық ярыш, анда хатта башқа түбеклерден де спортшылар жиылған. Һәм иң әһәмиятлісі біздің Татарстан яшьләрендә төп жеңүші болып танылды команда есептері бойынша. Спорттағы һәм башқа яңалықлар турында қысқа рекламадан соң Иоғасыр каналында ғана қалыңыз. Триумф есть высшая награда. Тому, кто вкус победы знает. ООО «Акташинвестстрой» представляет новый жилой комплекс «Триумф» в советском районе Казани. Широкий выбор планировочных решений. Узнайте больше. 22 66 100. Ноль беспокойств, ноль проблем, ноль сложностей и 6 тысяч вариантов на выбор. Автомобили с пробегом в Транстехсервис. Чистая сделка на 6 тысяч вариантов. Подробности на сайте tts.ru. Сейчас или дороже. В феврале берите Nissan с выгодой до 450 тысяч рублей. Узнайте подробности в автоцентре «Марка Казань». Звоните 4 5 3 единицы. Иномарка за гроши в автоцентре «Марка». Держи! В феврале бери Datsun от 360 тысяч рублей. Автоцентр «Марка». 4 5 3 7. В честь открытия официального дилерского центра Nissan Кан Авто до минус 400 тысяч рублей на все автомобили Nissan. 100 литров бензина и регистрация в ГИБДД в подарок за новым Nissan в Кан Авто. Февраль. 18-нен 20-сына қадар Әлімәт театры Тинчурин сахнасында. Син қойдайдың тықырықта болды бұл хәл. Хиял ерті спектакліләріне күтіп қалабыз. Минисур Муртаза, 16 февраль Тинчурин театры мені қытларға Зайнап Зефер, Рафаил Динел Адиповлар, Расим Низамов, Ирке һәм башқа ижатта сусарым келешек. Болгар радиосы тәқдим итә. Уйланырға, йылмайырға, бирге, ушылып жырларға мәжбүр иткән төрле йылларның популяр жырлары һәм жырчылары Болгар радиосы хитләре концертында. 17 февраль. Пирамида. Кения, Кореяда узачақ қышқы олимпия ойынларын тарихта ең суықта узатырған спорт ярыштар бұла деп форазлайлар. Олда күнлерде онда солқынлар бұлы өкетілі. Стадиондағы ашылыш тантанасы минус 21 градуста өтерге мүмкін. Тамашашыларға жылыну үшін япма кейінлер үләшірге ойлылар. Суықларға иленген россия спортшылары мұнды шартларда сынатмас та еді. Олар солқында шығырланып көніккен, әмі біздің көп күнә спортшылар ярышқа өте алмады. Россияның 32 спортшысы қышқы олимпия ойынларына ілікмеу білен бәйлі Швейцария федераль судына һәм спорт арбитраж судына апелляция юллаған. Оларның ішләрі 7 февральда құралырға тиеш. Есігізге түшәбіз, Кения Кореядағы қышқы олимпия ойынлары 9 февральда башланып, 25 февральда қадар дәвам итәчәк. Татарстаннан 5 спортшы қатнашырға жиыны. Рубин футболшылары Түркиядәге жиыннарына көтәренке кәйфтә төгәлләде. Узған ойында Құрбан Бердиев ойыншыларының көндәше Венгрия командасы иде. Тәнәфстән соң бірінші голны Максим Каноников юллай. Тағын біраздан көндәшлер қапқасына Кенче туп килеп керде. Мунысы инде Рубин клубында тәрбиеленген Асланбек Сикоев тырышлыгы. 2-0 Қозан клубы файдасына. Ирекле күреш белән шөгыльләнүче яшьләр бу көннәрдә Түбән Камага җыелды. Бу турнирда усталыкларын күрсәтергә 450-дән артык спортчы җыелган. Төмән, Хантаманси, Дагыстан, Удмуртия, Мариэл, хәтта Казахстан, Үзбәкстаннан да вәкилләр бар монда. Очень хороший турнир. Турнир очень нравится, очень много участников у вас. Ұйыштырушыларының төп мақсаты түрлі дәрежедегі ярышларда шығыш жасаушы өзіміздің Татарстан чемпиондарын тәрбиелеу. Біздің спортсмендеріміз келешекте олимпия ойындарында қатнашырға тиеш. Қатнашырға тиеш түгел, олар олимпия ойындарында призлы орынды алырға тиешлер. Танылған Татарстан спортшысы Ленар Ғаянов призына ұзышы ярышлар 6-шы тапқыр ұйыштырылған. Балалар бір кіші келді. Казахстаннан келділер, Өзбекстаннан келділер командалар. Дагестан, Кабардино-Балкария, шунды кешілер регионларынан. Шу ол көрсатта біздің өсішін. Ғымыми команды есептілері бойынша Татарстан спортшылары жеңуші болып танылды. Әліге мені шынды яңалықлар еді. Спортпен шығырләнегіз. Сәлемет тәнде, сәлемет ақыл. Есен сау болығыз.
Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар. Эфир үз эшен хаватырышы белән дәвам итә. Хаватырышының ганачысы, җыелмалы җиһаз җитештерүче ООО «Данил Мастер» компаниясе. Үзегезнең үлчәм буенча сыйфатлы һәм арзан шкаф күпе телисезме? «Данил Мастер» малышынга ашырыр. Февраль айында 20% ташлама белән заказ бирергә ашыгыз. «Данил Мастер», Казан, Восстание, Урам, 23-нче йорт. Телефон 2-267-166. Яндекс погода сервисы мәгълүматы буенча, көньяк көнчыгышта, Бөгелмә баулы, Оснахайда карлы, температура 6 градус суык. Төньяк көнчыгышта Түбән Кама, Актаныш, Улабугада кары көтелә, 4 градус. Төньякта Минзәлә, Әгерҗе, Менделеевскида шулай ук карлы, 4 градус суык. Төньяк көнбатышта Орша, Кукмара, Балташта кар булу ихтимал, температура 6 градус. Көньяк көнбатышта Болгар, Бош, Прәледә кар яуып үтәчәк, 9 градус суык. Үзәктә Чистай, Нурлат, Аксубайда синоптиклар кар вәгъдә итә, температура 4 градус суык. Алдагы көннәрдә һава торышында нык үзгәрешләр көтелми. Башкалабыз Казанда карлы булачак. Температура 8 градустан 10 градуска кадәр салкын. Көнбатыштан талгын җил. Атмосфера басымы төркемеш багынасының 772 мм тәшкил итә. Һаваның чагыштырма чадымлылыгы 83%. Әлеге сәгатькә менә шулар сезнең һава торышы белән Альбина Шиһабова таныштырды. Кәйфләрегез һәрчак күтәренке булсын. Сау булыгыз.